Адам бір боқ көтерген боқтың қабы. Боқтан сасық боларсың өлсең тағы. Менімен сен тең бе деп мақтанасың, білімсіздік белгісі ол баяғы. Ар қайда, рахым қайда, әдеп қайда? Быт-шыт боп неге жүрміз әрбір сайда? Көз жұмып көппен көрген ұлы той деп, береді бұл надандық кімге пайда? Үш нәрсе адамның кім екендігін анықтап береді. Бірінші еңбек, екінші әділдік, үшінші жетістік. Үйдің ұлығы ер, ұйытқысы әйел. Дүние бізге келмеген, біз дүниеге келгенбіз. Дүние бізден кетпейді, біз дүниеден кетеміз. Сыртыңа қарағанда ішіңді көбірек әсемде. Сыртың халықтікі, ал ішің хақтың назарына түсетін жер. Қолың талғанша еңбек етпесең, тілің талғанша жалынасың. Орынды іске жүріп ой таппаған, не болмаса жұмыс қып мал таппаған. Қасиетті болмайды ондай жігіт, әншейін құр бекерге бұлғақтаған. Тектінің ұрпағы өсиет іздейді, тексіздің ұрпағы өсек іздейді. Тектіден текті туады, тектілік тұқым қуады. Жақсы келін құрдасыңдай, жақсы ұлың сырласыңдай. Ақыл айтар мезгілде мың жастағы шалдай бол. Қатал болар мезгілде шатырлаған жайдай бол. Мейірім түсер мезгілде ағарып атқан таңдай бол. Өз жарыңды жаттай күт, жат көрсін де түңілсін. Бір-біріңді қадір тұт, жұрт үлгі алсын, үңілсін. Айтқан сөзге тұрмаған жаман емей немене? Сұрағанды бермеген сараң емей немене? Кісі ақысын көп жеген арам емей немене? Тар адам таласып тозады, кең адам кеңесіп озады. Жақсы, мазмұнды бір кітапты оқыған, бір мектепті бітіргенмен тең. Әйелді табағынан байқа, баланы талабынан байқа. Қызда қылық жоқ деме, момында былық жоқ деме. Жақсы әйелдің баласы да күтулі, жұмысы да бітулі. Су ағады, тас қалады, кәрі өтеді, жас қалады. Өткен өмір, өшкен көмір. Иттің үретіні көп, тістейтіні аз. Адамның сөйлейтіні көп, істейтіні аз. Ең бақытты адам, нығметтерді бар кезінде сезінген адам, жоғалғанда емес. Жұрт қашардай қатты болма, жұрт таптардай жуас болма. Адамның тіріде сөзден аманы жоқ, өлгеннен соң жаманы жоқ. Өмір деген осы, бүгін бар, ертең жоқсың. Сен кетті екен деп өмір өзен ағысын тоқтатпайды. Уайым ертеңгі мәселені шешпейді, тек бүгінгі мазаны алады. Бірін бірі жылатпақ, бірін бірі құлатпақ, бірін бірі жыраттап. Өмір деген күрес қой, мықты болсаң шыдап бақ. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Бірлік қып іс етуге шорқақ жұртым, табылса оңай олжа ортақ жұртым. Сияқты қара қарға шуылдаған, үрейсіз қоян жүрек қорқақ жұртым. Білмейсің жөнің менен терісіңді, ел болып іс етпейсің келісімді. Қанша батыр болса да, салма жауға жалғызды. Қанша шешен болса да, салма дауға малсызды. Қанша жүйрік болса да, мінбе жауға жалсызды. Қанша сұлу болса да, қойныңа алма арсызды. Құсы жоққа тұрымтай сұңқармен тең, аты жоққа қотыртай тұлпармен тең. Жер жұтуға тоймайды, от отынға тоймайды, кісі ойға тоймайды, құлақ естуге тоймайды. Тірілер қайтыс болғандардың көзін жұмады, қайтыс болғандар тірілердің көзін ашады. Менің үлкен қателіктерімнің бірі қуанышты сәттеріме аса мән бермей, қайғылы сәттерімді бүкіл сезіміммен есте сақтап қалғаным болды. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.